Сәлеметсіңдер ме, балалар? Жаратылыстану пәніне қош келдіңдер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы – табиғат ресурстары. Бүгінгі оқу мақсатына негізделген сабақ мақсаты. Табиғат ресурстары туралы түсіну, табиғат ресурстарын ажырату, табиғат ресурстарынан алынатын заттарды орынды пайдалануға үйрену. Өткен сабақты пазл құрастыру ойын арқылы еске түсірейік. Берілген өлең жолдарының ұйқасына сөз табу арқылы пазлды құрастырыңдар. Жалтыраған әлемге... Дұрыс! Мұз айдыны шақырар. Мәнерлеп мұзда сырғысаң, деміңнен сенің. Дұрыс, бу шығар. Қызыққа батып ойнасаң, денеңнен. Иә, сұйық тер ағар. Балалар, мұз, сұйық, бу. Ненің күйлері? Өте дұрыс. Судың үш күйі. Керемет. Өткен сабақты жақсы меңгеріпсіңдер. Балалар, сендер білесіңдер ме? Біз суды қайдан аламыз? Табиғаттан. Өте жақсы. Адамдар өмір сүру үшін ең қажетті заттарды қайдан алады? Иә, әрине, табиғаттан алады. Су, күн, өсімдіктер, жануарлар, табиғи байлықтар. Бұлардың жалпы атауы табиғат ресурстары деп аталады. Өте жақсы жауап бердіңдер. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, табиғат ресурстарының адам өміріндегі маңызын білу үшін моншақтар тізбесі деген ойын ойнайық. Адам табиғат ресурстарын қалай пайдаланатынын анықтайық. Кітап неден жасалады? Дұрыс. Кітап қағаздан жасалады. Ал қағазды біз қайдан аламыз? Дұрыс. Қағазды ағашты өңдеп жасаймыз. Терезе неден жасалады? Дұрыс. Терезе шыныдан жасалады. Ал шыныны біз қайдан аламыз? Өте жақсы, құмнан жасаймыз. Қант неден жасалады? Қантты қызылшадан жасаймыз. Өте жақсы. Ал қызылшаны біз қайдан аламыз? Дұрыс, егіз алқабында өсіреміз. Адам табиғат ресурстарын пайдаланады. Олардан тамақ, сусын дайындайды, киім, аяқ киім тігеді, үй, көпір, жол салады. Естеріңде сақтаңдар, табиғат ресурстарын бейберекет пайдалану олардың азаюына әкеп соғады. Табиғат ресурстарын үнемді пайдалануымыз керек. Керемет! Балалар, артығын тап, тапсырмасын орындайық. Суреттегі заттар қатарынан артық затты табыңдар. Иә,
Дұрыс таптыңдар. Кружка. Ол неге артық? Дұрыс. Табиғи ресурс емес. Адам қолымен жасалған зат. Тамаша. Жауап бердіңдер. Балалар, суретті тест тапсырмасын орындайық. Берілген суреттерден табиғат ресурстарын ажыратайық. Табиғат жасаған және адам табиғат ресурсынан қолымен жасаған заттарды ажыратып, белгі қояйық. Жақсы, енді тексерейік. Өте жақсы, жарайсыңдар, балалар. Ал, балалар, сабақты қорытындылау үшін білім пойызын бүгінгі біліммен толықтырайық. Бүгінгі сабақта табиғат ресурстарын білдің. Табиғат ресурстарын ажырата аласың. Табиғаттан алынатын заттарды білесің. Табиғат ресурстарын үнемдейсің. Бүгінгі сабақтағы көңіл күй тамаша. Балалар, осы пікірлермен келіссек, білім пойызын жүргізейік. Рахмет! Табиғаттың берері мол. Біз табиғатты аялап, қорғауымыз керек. Үйде орындайтын оқу тапсырмасы. Кестеге табиғат ресурстарын және табиғат ресурстарынан алынатын заттарды екіге бөліп жазу. Балалар, бүгінгі сабақ аяқталды. Сау болыңдар!